таяу шығыс бүгінгі уақытта біз бүлікті де сол жақтан көріп отырмыз. Экстремистік, террористік, лаңкестік, әртүрлі жағдайларды, саяси тұрақсыздық, әртүрлі жаңдай жағдай, небір нашар жағдайлардың барлығын біз бүгін таяу шығыстан көріп отырмыз. Осының бәрін көре отырып, ойлануымыз керек. Осыдан бір өзіміздің қоғам үшін бір тиісті қажетті сабақ шығара білуіміз керек. Яғни саяси тұрақтылықтың, ел ішіндегі тыныштықтың қаншалықты маңызды екендігі бірінші сабақ ретінде біз бұдан түсінуіміз керек. Елімізде саяси тұрақтылық болмаса, тыныштық болмаса, ешқандай даму да болмайды, барлығы кері кетеді. Мысалы, бүгінгі уақытта Сирияда осы уақытқа дейін жасалған жұмыстар, елдің болашағы үшін, Иракта осы уақытқа дейін жасалған жұмыстар, мемлекеттің қаншама жасалған жұмыстары, әртүрлі жаңдай содырлардың әрекетімен қаншама жылға кері кетіп қалды. Кертартпалық деген осы міне, кертартпалық деген осы. Сондықтан біз бұл жағдайлар қарап отырып, фитна деген нәрсе, бүлік деген қандай болатынын, бүлік деген ұйықтап жатқан, не деп хадистер айтады, оны оятпаңыздар, ұйықтап жатқан күйінде жатсын, бүлікті оятуға болмайды, бүлік салуға ел ішінде болмайды, бүлік салуға кісі өлтіруден де ауыр деп келеді Құран аяттарында. Сол себепті ел ішінде бүлік болмауына, үйдің ішінен үй тікпеуге, жаңдай барынша тыныштықты, татулықты сақтау қажет екенін осыдан көреміз. Және де бүгінгі уақытта біз ханафиттік бағыттағы дін ғалымдарының еңбегіне де біз мұқтаждығымызды жақсы сезініп отырмыз. Өйткені Құран аяттарын дұрыс түсіндіру, дұрыс түсіну, хадистерді дұрыс түсіндіру, дұрыс түсіну және жаңдай әртүрлі ислам тарихында болған оқиғаларды дұрыс түсіне білу осы тұрғыдан іргелі мұсылман еңбектерінің үлкен еңбектерін қажетсініп отырмыз. Таяу шығыстан алатын сабақ көп қазақ қоғамы үшін. Әрине, дін жақсы ұстаны алған жағдайда, дұрыс ұстаны алған жағдайда ол модернизмге де қайшы емес, ол дамуға да қайшы емес, ол болашаққа, жақсы болашақ қалыптастыруға да ешқандай кері септігін тигізбейді. Ал дінді дұрыс ұстана алмаған жағдайда, діннің нәзік өлшемдерін дұрыс қабылдай алмаған, дұрыс түсіне алмаған жағдайда ол бүлікке де себеп болуы мүмкін, ол елдің ішін ойрандауға да ол себеп болуы мүмкін. Сондықтан біз бүгінгі уақытта таяу шығысқа қарап отырып, өте керекті үлкен-үлкен өмірлік сабақтарымызды алып, сондай жағдай болдырмас үшін, сондай жағдай болмас үшін бүгінгі күні не істелу қажет болса, соның барлығын қолымыздан келгенше істеуге тиіспіз.